Айқал басталды. Артқа жылжыңдар. Ақкөл мен Ертіс ауданының палуанының мінекей теке тіресін көріп отырмыз. Ойындарын көріп отырмыз. Қазір Ақкөлдік палуан екінші нөмірлі аттан құлап қалды. Мамыр Абдурахим аттан құлап қолына ауыртып алғанын көріп отырмыз. Және де жетінші нөмірлі Ақкөлдік палуан Төлеу Диас көтеріп кетті. Енді Төлеу Диас біраз салымды бүгін топырлатама деп жүрген ойдамыз. Төлеу Диас ересектер арасында шауып жүрген палуан, өте әккі палуан, өте мықты ойыншылардың бірі. Ақкөлдің жастары емес, ересектер арасында шауып жүрген палуан. Павлодар облысының мықты ойыншыларының бірі, және де есеп 1-0 мінекей. Алғашқы минутта есепті ашқан Диас қолынды көтер. Алғашқы айналымда есепті ашқан Төлеу Диас, атың сүрінбесін шап палуан. Төлеу Диасты көріп отырсыздар сіздер алдарыңызда. Астындағы атының есімі Қаскелен ағайын. Есеп 1-0. 7 минутта 7 болсын тоже. 7 минут 14 минут. Ойын тағы басталды мінекей. Бұл ойын уақытынан, мезімінен бұрын өтеме деген жорамалда бар мінекей. Төлеу Диастың еңкейгенін көріп отырсыздар. Ақкөл ойыншылардың барлығы мінекей дерлік мықты дайындап келгенін көрсетіп отыр. Ертіс ауданының палуандарына мүмкіндік бермей жатыр. Тағы да көтеріп кеткен Төлеу Диас. Төлеу Диасты көріп отырсыздар сіздер қазір. Бір қорғаушы алдында Төлеу Диас, оны артқа алдырды, жайған алды айналып. Одан соң жеке дара шығуға мүмкіндік өзіне жасап жатыр. Алдында бір қорғаушы, екі қорғаушыны алдап өтті. Енді алдында бір қорғаушы, оған командалас жолдастары, үзеңгілес достары қалай көмектесіп жатыр. Қараңыздар. Шаршамай, шалдықпай екінші салымға бара жатқан Төлеу Диасты көріп отырсыздар. Тастаған жоқ, бір айналып келді, қайта айналып келді. Және де екінші салымды салған, екінші залымды салып дубль авторы атанған Төлеу Диас. Атың сүрінбесін палуан, жортқанда жолың болсын, салымды бол мінекей. Төлеу Диастың бенефисін көріп отырмыз ағайын қазір. Жоқ жетпес қой астында. Спокойно ұрылады. Туа, тіл көрсек. Ойын басалды мінекей. Есеп 2-0. Төлеу Диас дубль авторы атанған болатын. Ертіс ауданының палуаны көтерді. 6-шы нөмірлі палуан Ақжан Бексұлтан көтерген болатын. Бірақ қазір Ақкөлдің палуандары өте сәтті қорғанда қайын. Осы ойыннан соң дайын отырсын. Баянауыл ауданының көкпар командасы және де Ақтоғай ауданының көкпар командасының ойыншылары дайын отырсын. Осыдан соң, осы ойыннан соң дайын отырсын. Баянауыл ауданы және Ақтоғай ауданының палуандары. Ортада жекпе-жек 1-ші нөмірлі палуан Жұмағали Саветбек шықты сіздердің алдарыңызда. Айғазармен шығып отыр. Айғазар нағыз ортаның аты. Бұл Айғазармен Жақсыбек Нұрболды көрген болатымыз ана жолы майқайында. Мінекей енді Айғазармен Жұмағали Саветбекті көріп отырсыздар. Ақкөлдің ойынына қарап отырып бір шіркін дем алып отырасын ғой мінекей. Төлеу Диастар қалай ойнайды. 1-ші нөмірлі Жұмағали Саветбектер қалай ойнайды мінекей. Оң қапталмен 3-ші салымға бара жатқан Жұмағали Саветбекті көріп отырсыздар. Бірақ қазір алаң сыртына шығып кетті мекен, әлде серке ішінде қалды мекен. Жоқ, серке ішінде қалған екен алаңның. Ақкөлдіктер шабуылдауда. Ертіс ауданы әзірше қорғануда. Шабуылға шығуға мұрсат бермей жатыр Ақкөлдік палуандар. Міне серке алаң сыртына шығып кеткен екен. Бека пәрмен берген екен, ортаға келіңдер жігіттер. Ойынды жекпе-жекпен жалғастырайық деп.
Ақкөлдік палуандар жақсы дайындықпен келгенін көрсетіп отыр. Қатты жігіттер шаршамай, жеңіл желпі, тактикаға, күшке салмай, тактикаға салып ойнап жатқанын көріп отырсыздар. Айғазармен шыққан Жұмағали Сәбетбекті көріп отырсыздар. Қазір оған қарсы 5-ші нөмірлі Көпеев Аңсар шығып отыр оған қарсы. Аңсардың астындағы атының есімі Французбен Айғазардың текеттіресі. Айғазардың пайдасына шешіліп, Жұмағали Сәбетбек көтеріп кетті. Енді осы жерден сол қапталмен шабуылға шығып кететін жақсы мүмкіндік болатын, бірақ бұл жолы Ертіс ауданының палуандары сауатты қорғанып, ойыншыны алаң сыртына шығарып жіберді. Есеп 2-0. Осы ойыннан соң дайын отырсын Баянауыл ауданы және де Ақтоғай ауданы. Айғазар мен Жұмағали Сәбетбек шығып отыр. 5-ші нөмірлі Көпеев Аңсар Французбен шығып отыр ағайын мінекей. Және де Жұмағали Сәбетбек жақсылап көтеріп, Айғазар мен серкені тақымына басты. Оған қарсы қазір Көпеев Аңсар мүмкіндік бермей жатыр. Алаңнан шығарып салу әрекетін қолданды және онысы жүзеге асты. Ортада жекпе-жек 7-ші нөмірлі бұл жылы Төлеу Диас шықты, және де Төлеу Диас ортаны ұтылып қалды. 5-ші нөмірлі Көпеев Аңсар бұл жолы көтеріп кетті, және де оң қапталмен ойқастап шабуылға жеке дара шығып бара жатқан Көпеев Аңсарды көріп отырсыздар. Көпеев Аңсар бұл жолы салынды бола алана, бір қорғаушы дереу келіп жетті. Атының басын бұрып жатқанын көріп отырсыздар, бірақ Ертіс ауданының өкінішіне орай серке алаң сыртына шығып кетті ағайын. Жігіттер, біз артқары шегінеміз, газелдің несімен бірге тұрайық. Жігіттер, шегінейік. Жігіттер, шегінейік, артқары шегінейік. Осылай міне, газелдің несімен тұрайық, екі жақ қаптал. Ойын осы жерден жекпе-жекпен жалғасуда, және де Төлеу Диасқа серкені ауыстырып жіберді. Жұмағали Сәбетбек, Төлеу Диас хет-трикке келіп бара жатыр. Жоқ, бұл Төлеу Диас, 7-ші нөмірлі Төлеу Диас. Астындағы атының есімі Қаскелеммен екі қорғаушының аратынан сытылып өтті. Төлеу Диас енді алдында әлде екі қорғаушы бар, атының басын бұрып жатқанын көріп отырмыз. Бір айналды, қазір енді мінеки салым болам екен, тағы бір айналып жатыр. Алдында өйткені екі қорғаушыдан айналып өтіп, енді ортамен шықты. Бірақ бір қорғаушы тартқан болатын, қорғанып, оған да мүмкіндік бермеді, және де салым аптыры, 3-ші салымды Қаскелеммен Төлеу Диас, тақымың талмасын палуан, шаба бер, оза бер. Есеп 3-0, Ақкөлдік палуандар алда. Төлеу Диас хет-трик. Деген арыстан жаралған армамыстан, асыл шірген тегін болсын мәңгі атың аман елім ай. Атанектен жерім ай, жалғызсың едің ай. Жоқ жетті ме Төлеу Диас? Айтып отырыңдар сонда. 2-ші нөмірлі палуан Мамыр Абдрахимді көріп отырсыздар. Астындағы атының есімі Мұрагер болу керек.
Мұрагер деп жазылған екен. Қазір 4-ші салымды салылама. Бір айналды. Қасындағы командалас үзеңгілес достары да мүмкіндік жасап көмектесіп жатыр. Бір қорғаушыны алдады. Өте қараңыздар, сауатты, қалай өте жақсы әдемі шабуылдап жатыр Ақкөлдің жігіттері. Мамыр Абдурахим мінекей бір қорғаушыны өткізіп жіберді. Енді алдында әлі де бір қорғаушы тұр. Асықпай, аптықпай атын айналдырып, біраз қорғаушыларды екі қорғаушыны артта қалдырды. Мінекей қалай сауатты, керемет, үлгілі нағыз шабуыл көрсетіп жатыр. Тағы бір айналды, асықпай, аптықпай командалас досына Серкені ауыстырып жіберді. Бұл жерде 3-ші нөмірлі Рахметолла Әли сіздердің алдарыңызда. Рахметолла Әли бір қорғаушыны алдады. Қазір Серкені тартып алудың өзі Ертіс ауданына мұң болып отыр. Мінекей бір қорғаушыны алдап өтті. 2-ші нөмірлі қорғаушыны алдап тастады. Және сол қапталмен сытылып жекедара шабуылға шықты. Қайтер екен, есепті еселей алам екен. Әзірше есеп 3-0. Төлеу Диастың хет-тригімен Ақкөлдің жігіттері алда тұр. Бірақ бұл жолда әлі салымға бармады. Және де міне ең салым болам екен. 3-ші нөмірлі Рахметолла Әли Серкені тіпті Ертіс ауданының палуандарына ұстатпауда. Олай ойқаста, бұлай ойқаста біраз айналып мінекей. Бір қорғаушы келді алдына, 6-ші нөмірлі онан өтіп кетті алдап. Және де шабуылға шығып бара жатыр. Міне енді жекедара шықты. Жоқ, бұл жолда атының жылдамдығы қатты болғанын көріп отырмыз. Бір қорғаушыны жай ғана алдап өтті. Ай, бәрекелді. Ақкөлдің жігіттеріне салым салу жай ғана сән ғой ағайын. Мінекей, сіздердің алдарыңызда салымды болған 3-ші нөмірлі Мамыр, 3-ші нөмірлі Рахметолла Әлиді көріп отырсыздар ағайын. Ай, бәрекелді. Атың сүрінбесін палуан мінекей. Осымен есеп 4-0-ге жеткізді. Рахметолла Әли есепті. Ертіс ауданының палуаны еңкейді. Енді ертістіктерге біраз намысқа басып, аттарын қамшылап мінекей. 2-ші нөмірлі Мамыр Абдурахим жекедара салымға барып еді, бірақ атының жылдамдығы қатты болғасын тастамады. Серкені атының басын жылдам тоқтатып бір қорғаушыны алдап өтті. Қайтер екен, оң қапталға ауысып, оң қапталмен біраз қорғаушыларды айналып алдау тәсілдерін қолданып жатқанын көріп отырсыздар. Мінекей бір қорғаушыны осылай алдап өтті. Енді алдында екі қорғаушыны, екінші қорғаушы тұр. Одан қазір әзірше өтуді жөн көрмей атының басын тағы бұруды жөн көріп отыр. Мамыр Абдурахим жуырда ғана Майқайың кентінде Ақкөл ересектер командасының сапында өнер көрсеткен болатын. Керемет ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Қараңыздар, футболдағы анау Барселона сияқылды мәшікті бермей жатыр, анау Серкені бермей жатыр. Тики-така әдісін қолданып жатқанын көріп отырсыздар. Мәшік сияқылды ойнап жатқан, сезініп жатыр көк Серкені ағайын. Бірақ бұл жолы Ертіс ауданының палуандары өте сауатты қорғануда. Енді айта кететін жағдай, егер 7-1 салым басымдығы болса, ойын мерзімінен бұрын тоқтатылады. Қазір ойынның 15-ші минуты өтіп жатыр. Ортада жекпе-жек 5-ші нөмірлі Көпеев Аңсар шықты ортаға. Оның қарсыласы Жұмағали Советбек Айғазармен шығып отыр. Мінекей Айғазардың басымдығын көріп отырсыздар. Қарсыластың атын жақындатқызбай Советбек көтерді. Көк Серкені тақымына жақсылап басты, және де
жеке дара шығытты шабуылға, бірақ бір қорғаушы ту сыртынан тартқылап жатқанын көріп отырмыз. Мүмкіндік бермеді жылдам шабуылға шығып кетуге. Бір қорғаушыдан өтті. Серке жерге қайтаран түсіп қалғанын көріп отырсыздар. Енді осы жерден ортаны жарып жатқан палуандарды әзірше біз көрмей тұрмыз. Ертіс ауданы Ақкөл ауылының палуандарын ойыны тартысты өтіп жатыр, бірақ әзірше біз Ертіс ауданының палуандарын мүлдем шабуылға шыққанын көре алмай жатырмыз. Яғни Ақкөлдің жарты алаңынан тіпті өтуге мұрсаттары болмай жатыр мінекей Ертіс ауданының палуандары. Сіздердің алдарыңызда қазір 6-шы нөмірлі 7-ші Төлеу Диас 10-шы нөмірге ауыстырып жіберді Көксеркені. Егінбаев Абдрахман, Егінбаев Еркебұланның бауыры болу керек, қателеспесек. Ана жолы бұл балуанда Майқайың кентіндегі өткен Баянауыл ашық турнирінде ересектер сапында ойнаған болатын, және 10 қапталмен мінекей шабуылға шықты. Алдында өзінің бір командалас үзеңгілес досы қорғаушыға мүмкіндік бермей, командалас досына үзеңгілес досына салымды болуға мүмкіндік жасап жатыр. Бірақ қазір өтіп кетті. Аттың да кішкене жылдамдығын көріп отырмыз. Жеке дара бара алмай жатқан. Мінекей енді төреші салымның авторы сіздердің алдарыңызда Егінбаев Абдрахман палуан, аттың сүрінбетін шап палуан. Егінбаев Еркебұланның туған бауыры болу керек ағайын бұл. Дәл солай. Есеп 5-0. Енді Ертіс ауданының палуандары ойынның қалған 3 минутында 2 салым салып ойынды аяқтауға да. Палуандар байқаңдар, палуандар байқаңдар. Сайфуллахтың жігіттері қазір Серкені тағы да көтерді. Мінекей қапталдағы төреші жалаушасын көтеріп, Серкенің алаң сыртына шығып кеткенін бізге көрсетіп отыр. Мінекей 4-ші нөмірлі палуан сіздердің алдарыңызда Құбайдолла Нұрдаулет. Нұрасы шықмай. Нұрасы аға. Ортада жекпе-жек 2-ші нөмірлі палуан Шарбек Ерасыл, оның қарсыласы 11-ші нөмірлі палуан Төлеу Нұрасыл. Бұл Төлеу Диастың бауыры мекен. Мінекей ағайынданылы палуандар шауып жүру мүмкін, егер Төлеу Диастың бауыры болса, әрине. Ал енді осы ортадан ойын жалғасты. Мінекей Ақкөлдік палуан көтеріп кетті. Көксеркені тағына басты. 11-ші нөмірлі палуан Төлеу Нұрасыл. Алдында 2 қорғаушы. Нұрасыл неге тастап кетті екен Серкені? 4-ші нөмірлі палуанның киіп жатқанын көріп отырмыз. Құбайдолла Нұрдаулет, бірақ ол мүмкіндігінен Нұрдаулеттің ештеңе шықпады. Төреші ойынды тоқтатты, пәрмен берді. Неге тоқтатты екен? Не болды екен бұл жерде? Ойын осы жерден 2 минутқа қаранарға кетіп отыр. Ақкөлдік палуан 6-ші нөмірлі Уахит Балғын қазір қаранарда отыр. Және 2-ші нөмірлі палуан Ертіс ауданы Шарбек Ерасыл бір шабуылдың үшін шығарып бара жатқанын көріп отырмыз. Шарбек Ерасыл қатты жылдамдықпен мінекей айналып өтті. Бір қорғаушыны және де салымды бола ма екен? Салым!
Уақыт және ойын тоқтатылсын. Ойынның соңғы секундта есеп 5-1. Ақкөл ауылының палуандары әзірше алда. Ойынның соңғы секундтарында Шарбек Ерасыл Ертіс ауданының мерейін үстем қылып бір салып салған болатын. Қазір 10-шы нөмірлі палуан жата жастана тартып жатқан Егінбаев Абдырахманды көріп отырсыздар. Ойыншы ауысып жатыр. Ақкөлдің сапында және 10-шы нөмірлі ойыншы алаңнан шығып отыр. Ертіс ауданы бұл жолы қорғануда. Бұл нәтижелері және жемісті бола ма екен? Серке әзірше әлі жоқ, Серке алаңнан шығып кеткен екен. Ойын ортада жекпе-жекпен жалғасуға тиіс. Прямой эфир тұрып отыр ма? Кір, рұқсат. Мінекей Қаранардағы 12-ші нөмірлі ойыншы алаңға кіруге рұқсат алды, бірақ оның орнына басқа 2-ші нөмірлі ойыншы кіріп отыр. Мамыр Абдрахим. Ортада жекпе-жек Төлеу 7-ші нөмірлі бұл қайпалуан екен. Қазір 7-ші нөмірлі Төлеу Диас болу керек. Төлеу Диас шыққан екен қазір. Оның қарсыласына қазір астындағы аты Ертіс ауданының палуанын жақындатпауда. 2-ші нөмірлі Шарбек Ерасыл қазір сіздердің алдарыңызда. Ерасыл мен Төлеу Диастың жекпе-жегі, және Төлеу Диас көтерді Серкені. Тақымына басты. Шарбек қазір жата жастана тартып жатқанын көріп отырсыздар, қорғанып жатқанын көріп отырсыздар. Бірақ мінекей Төлеу Диас атымен бір айналып шабуылға шығып бара жатқанын көріп отырсыздар. Алдында бір қорғаушы, командалық үзеңгілес достары да оған көмектесіп жатыр. Және Төлеу Диас салым бола ма? Салым. Пентатрик авторы Төлеудің Диасы сіздердің алдарыңызда. Есепті 6-1-ге жеткізді. 6-1-ге Төлеу Диас 4 салым автор атанып пентатрик жасап отыр ағайын. Ертіс палуаны еңкейді, және өте жақсы көтеріп алып кетті. Енді оң қапталмен 5-ші нөмірлі палуан шабуылға шығып бара жатыр. Қадылманов Абдусамат. Қайтер екен? Салым бола ма? Жоқ, салым болмады. Бұл жолы Ертіс ауданының палуандары салым салылмады. Енді осы жерден қарымта шабуылға шығып бара жатқан Ақкөлдің палуанын көріп отырсыздар. Алдында бір қорғаушы, одан өтіп бара жатыр, аттың басын тартты. Командалас үзеңгілес достары да көмектесіп жатқанын көріп отырсыздар. Нөмір 12-ші Молдахмет Жексенбай қазір сіздердің алдарыңызда. Алдында бір қорғаушы, оны Молдахмет өкінішке орай аттан құлап қалды. Мінекей осы жерден ойыншы алмасып жатыр, және де ойын жалғасты. Енді Ертіс ауданының палуандары қарымта шабуылға шығып бара жатқанын көріп отырсыздар. 3-ші нөмірлі палуан Қабдылманов Абдулсаматтың тақымындағы Серке қазір шабуылға шығып бара жатыр. Ақкөлдің палуандар қорғануда, және алдында ешкім жоқ. 8-ші нөмірлі палуан келді. Қабдылманов Абдулсаматтың мінекей енді осы жерден шабуылға шығу керек қой. Қазір Ақкөлдің жігіттері келіп қорғанып жатқанын көріп отырсыздар. Қабдылманов Абдулсаматқа 11-ші нөмірлі Төлеу Расул қарсы ойнап жатқан.
тақымына басты көк атпен енді осы жерден шабуыл ұйымдастырып кете ала ма екен? Әзірше аты жүрмей жатқанын көріп отырсыздар. Мінекей Қабдылмамнат Абдулсаматтың оң жағынан келіп Ақкөлдік палуан жата жастана тартып жатқанын көріп отырсыздар. Жайты жылып алып кетті, қараңыздаршы. Бірінші нөмірлі палуан 11-ге қалай ауыстырып жіберген Жұмағали Сабетбек. Төле Нұрасылға осы жерде әдемі ауыстырды ғой, бірақ Төле Нұрасылдан қолынан серке түсіп қалғанын көріп отырсыздар ағайын. Өте керемет ойын болып жатыр. Мінекей дәл сыздықтың жиегінде болып жатыр. Әлі де көк серке алаң ішінде ағайын. Енді мінекей Ақкөлдік палуанның еңкейіп жатқанын көріп отырсыздар. Еңкей палуан, аттың атысы, мақтының мақтысы, жігіттің азаматы, аттың қазанаты сыналатын кез осы жаппай таласта 11-ші нөмірлі Төле Нұрасылды көріп отырсыздар ағайын. Спорт шеберінен үміткер Төле Нұрасыл. Енді осы жерден көбейіп аңсарда еңкейіп жатқанын көріп отырсыздар. Бірақ әлі серке көтерілмеді. Қаймықты палуан көтерді. Екі бірдей палуан көтерді. Және Ертіс ауданының палуаны Қайыржан Нұрқанат көк серкені алаңға шығарып жіберді ағайын. Расыл, не болды? Ешкі ауыр ма? Ортада жекпе-жек. Бірінші нөмірлі палуан Жұмағали Сабетбек Айғазарымен шығып отыр. Оның қарсыласы 5-ші нөмірлі палуан. 5-ші нөмірлі палуан Көпейіп Аңсар. Мінекей екеуінің теке тіресі қазір Айғазардың үстіндегі шабандозға жағдай жасап атқанын көріп отырсыздар. Ана жолы Майқайың кентінде де осы ортада Айғазарға төтеп беретін ат болмаған болатын. Бұл Айғазармен білесіздер, Павлодардың ең мықты ойыншыларының бірі, Павлодардың ең мықты ойыншылары Жақсыбек Нұрболдың шауып жүргенін білесіздер. Мінекей былтырлары, одан аржылары Талас есімді аты болатын Ақкөлдің. Енді бұл жолы мінекей Айғазар есімді сәйгілік, Айғазар есімді тұлпар, Айғазар есімді қазанат ортада үстіндегі шабандоз Жұмағали Сәбетбекке мүмкіндік жасап қарсыластардың атын көк серкеге жақындатпай жатқанын көріп отырсыздар ағайын. Енді тағы да мінекей ортада жекпе-жек. Жұмағали Сәбетбек шығып отыр ортаға Айғазармен. Оның қарсыласы кім екен қазір? Ертіс ауданынан ортаға шығатын палуан өзгерген сыңайлы, әлде көрініп тұрма, көрініп. 5-ші нөмірлі Көпейіп Аңсар мен Жұмағали Сәбетбектің текетіресі кімнің пайдасына шешіледі екен? Мінекей екі атта өзінің шама-шарқынша үстіндегі шабандозға жағдай жасап жатыр, бірақ мінекей Айғазар тағы да өзінің жұмысын жасауда. Ортаның королі, ортаның иелігі өзінде Айғазардың ешқандай атқа мүмкіндік бермей жатқанын көріп отырсыздар. Осы жерден өткір шабуылға шығып кете ала ма екен Ақкөлдің жігіттері? Атын сүйретіп жіберіп командалас жақсы мүмкіндік болған, бірақ Ақкөлдің жігіттері бірін-бірі осы жерде түсіне салмай қалды. Және де 12-ші нөмірлі 5-ші нөмірлі палуан Көпейіп Аңсар жеке дара шыққан болатын, бірақ атының жылдамдығы Аңсардың қатты болды. Мінекей Көпейіп Аңсар екі айналып келді. Енді осы жолы салымды бола ала ма екен Көпейіп Аңсар? Бірақ қараңыздар, сауатты қорғануда Ақкөлдің жігіттері шабуылда қалай сауатты ойнаса, мінекей қорғаныста да өте сауатты ойнауда. Қарсыластарынан жапа тармай көк серкені жұлып алып
алаң сыртына шығарып жіберу әдісін қолданып жатқанын көріп отырсыздар. Ортаны жарып жатқан Ертіс ауданының палуандарының ойынын көріп отырсыздар. Көксерке әлі жерде жатыр, ортадан көтерілген жоқ. Енді осы орайда еңкей палуан. Әзірше еңкейіп жатқан біз палуанды көрмей жатырмыз. Енді уақыттың қазір Ақкөлдің жігіттерін ойнап жатқан, Ақкөлдік палуандарға ойнап жатқанын көріп отырмыз. Ертіс ауданының палуандары енді қалған уақытта есеп айырмасын қысқартуға тиіс. Әйтпесе бүгінгі кездесуде жеңіліп қалайын деп отырғанын көріп отырсыздар. Ақкөлдің палуаны көтеріп кеткен болатын. Және де Серке алаң сыртына шығып кеткен сыңайлы. Ойын ортада жекпе-жекпен жалғасуға тиіс ағайын. Енді 2 гол керек, Неше? 2 гол керек, Счет неше? 6-1 ойын. Ойын ортада жекпе-жекпен жалғасуда ойын ортада. Айғазар мен Жұмағали Советбек, оның қарсыласы екінші нөмірлі Шарбек Ерасыл Молния есімді тұлпармен шығып отыр ағайын. Мінекей Айғазардың үстіндегі шабандозға тағы да мүмкіндік беріп, тағы да мінекей Ақкөлдің жігіттер осы жерден жылдам шабуылға шығып кетеме дегенде жұлып алып кетті Ақкөлдің палуанынан, яғни тақымына қысып үлгермеді. Және де салым болам екен Шарбек Ерасыл. Салымның авторы Ертіс ауданының палуаны Шарбек Ерасыл есеп айырмасын қысқартты ағайын. Есеп 6-2 ағайын мінекей. Саша ойната алмай тұрады. Нұрғолға күшті. Ертіс ауданының палуандары жалпы жақсы қарсылық көрсетіп жатыр. Ойын мерзімінен мамандарымды айтқан болатын, бұл ойын мерзімінен уақытынан бұрын аяқталуы мүмкін деп. Бірақ мінекей екінші нөмірлі палуан Мамыр Абдрахим көтеріп кеткен болатын Серкені, және де шабуылға шығып қазір бір айналып сол қапталмен шабуылдайын деп тұрған сыңайлы бұл палуан. Атының басын бұрып оң қапталға қарай ойысып бара жатқанын көріп отырмыз. Артқа қарай қорғаушыларды біраз айналдырып алуды жөн көріп отыр бұл ойыншы. Мамыр Абдрахим ересектер арасында көкпар тартып жүрген палуан бұл. Ана жолы Майқайың кентінде де өте жақсы ойын өрнегін көрсетті. Мінекей Серкені командалас Зөңгіліс досына ауыстырып жіберді. Және де Төлеу Диас сіздердің алдарыңызда 7-ші нөмірлі. Төлеу Диастың шабуылға шығып бара жатқан сәтін көріп отырмыз, бірақ қорғаушылар келіп жетті. Енді Төлеу Диас қайтер екен, алдында топырлаған қорғаушылар, оларды енді қазір біреуін алдап өтуге әрекет жасап жатыр. Мінекей командалас достарымен салымға жеке дара бара жатыр, және салым болам екен. Салымның авторы покер жасаған Төлеу Диас бұл турнирдің үздік бомбардирлер көшін бастап отыр ағайын. Есеп 7-2. 7 салымның 5-еуін осы Төлеу Диас салып отыр ағайын. Абды шығып тұрған жоқ еді. Ойын аяқталған соң Серкені бері қарай әкеліңіздер. Жаңа Серке
Алаңдағы сетке ауыстырамыз. Және де мінеге тағы да Ақкөлдік палуан көтерді көксергені. Ертіс ауданының палуандары қорғануда. Екі түрлі палуан Мамыр Абдрахимді көріп отырсыздар. Жеке дара шығып еді шабуылға, бірақ алдында қазір мінекей қорғаушылар мүмкіндік бермей жатыр. Мамыр Абдрахим ортада ойқастап оң қанатқа қарай ауысты. Бесінші нөмірлі палуан шабуылға шығып бара жатыр. Көпе Мансар жеке дара шықты. Ақкөлдің палуандары қорғанысты ұмытып кеткен сыңайлы. Төреші Салымның авторы 5-ші нөмірлі палуан Павлодар облысының чемпионатында Ертіс ауданына салым салған 5-ші нөмірлі Көпе Мансар. Астындағы атының есімі француз. Балғынды қамшылап отыр. Жігіттер, бұл тамаша ойын ешқандай бір тартылай финал емес, ешқандай бір басым айырмашылығы. Барма, Кена. Бармай қой бұл. Аяқ астынан не болып кетті бұл? Не жағдай болып кетті? Әдемі, жақсы бір ойын болып жатыр еді ғой. Жай қарқында. Тоқтады ма бір біраз істеді ғой. Неден кейін тема төрлесіп қалды ғой. Алғышармен төбет жаңа тіресіп қалды ғой. Біреу бірге. Жасөспірімдер арасындағы, жастар арасындағы. Мұққа қамшылаған біздің болады. Алғынды қамшылап тұрады ғой жаңа біреу артынан. Оны басын сашып. Басын сашып жүрген ол. Төреші шешім шығарыңыз. Төреші алаңда төреші Ақкөлдік палуан Қаранарға кетіп отыр. Мінекей төреші шешімін шығарды. Екінші нөмірлі палуан Мамыр Абдрахим мінекей. Бүгінгі ойынның сәнін келтіріп атқан палуан мінекей Мамыр Абдрахим қызбалыққа салынып ойын ережесін қатаң бұзғанын көріп отырмыз. Мансұр, не бар саған о жақта? 5 минут өте қатаң бұзған екен ойын ережесін. Және де Ертіс ауданының палуаны Қаранарға кетіп отырған 6-шы нөмірлі палуан Ақжан Бексұлтанды көріп отырсыз. Гамлет есімді тұлпарымен Қаранарға кетіп отыр ағайын мінекей. Жігіттер ойынды қазір төрешінің тәрбиелімен бастайсыңдар. Алысқа замандар. Және де ойын басталды мінекей. Әдемі ойын көрсетіп отыр. Мінекей қандай жылдамдықпен 7-ші нөмірлі Төлеудиясов кеткен болатын бұл жерде. Төлеудиясовның 6-шы салымына бара жатыр. Және де атының басын тартып, асықпай салынды бола алам екен. Салам! Бұл турнирдің ең үздік ойыншыларының бірі болуға жақсы мүмкіндігі бар. Және де турнирдің бомбардир көшін бастаған 6-шы салымның авторы Төлеудиясов ағайын алдарыңызда. Нөмір 7-ші ойыншы. Есеп 8-3 ағайын.
Төреші ойынды тоқтатыңыз. Ойын аяқталды осымен. Алғытты осы. Жігіттер қол алысыңдар ойындан соң. Бір-біріне кешірім сұрап қол алысыңдар. Енді қызба мінезді қазақтың баласымыз ғой. Атпен шауып дүркіретіп жүрген қазақтың баласымыз ағайын. Серкені бері қарай әкеп беріңдер. Серке ортадағы серке ауысады. Серкені бері қарай әкеліп беріңдер. Палуандар. Дайын отырсын Баянауыл ауданы және Ақтоғай ауданының палуандары. Палуандар бір-біріне қол алысына, Ертіс ауданының палуандар келді бері қарай. Бір-біріне кешірімді болып, бір-біріне қамшыларын тиіп жатса. Мінекей мәрттік танытып, ойын барысында енді қызбаланып жатамыз әрине. Осылай бір-бірінен кешірімді болып, қол алысып, ойын үшін алғысын білдіріп жатқан мінекей Ақкөл мен Ертіс ауданының палуандары өте әдемі ойын өрнегін көрсетті. Қане жаяулар алаңды босатамыз мына жерден. Жігіттер әдем мына жерде видеоға түсіріп жатыр, фотоға түсіріп жатыр. Алаңды босатыңдар, әдемі амандасып, амандасты бағана енді әдемі бір-бірімен қол алысып жатқан сәтін көріп отырсыздар. Шапалақтан да шеш, немене келдіңдер? Немене келдіңдер?